Алматы облысындағы оңтүстік агропаркі егіс дақылдарының өнімділігін 2 есеге арттырды. Ауыл шаруашылығы министрлігінің бастамасымен құрылған тәжірибе алаңында дала еңбеккерлері қазір жүгері, соя, бидай, арпа, басқа да дақылдар өсіреді. Агропарктың нәтижесі өте жақсы, дейді мамандар. Мәселен, облыста астық өнімділігінің орташа көрсеткіші 2 тонна, ал мұнда 4 тонна. Жүгерінің орташа көрсеткіші 10 тоннаға жете қабыл, паркте 16 тоннадан асады. Мұндай жетістікке олар жаңа технологияларды тиімді пайдалану арқылы қол жеткізген. Агропаркте қазір өздігінен жүретін комбайндар, егіс алқабын әуеден суаратын дрондар қолданылады. Бұл құрылғының ерекшелігі қай жерге су жетіспейтіндігін GPS технология арқылы өз анықтайды. Енді мамандар осындай құралдарды барлық шаруа қожалықтарына енгізіп, ел бойынша еңбек өнімділігін 2,5 есеге арттырмақшы. Біз республика бойынша 3 осындай полигон аштық. Ол біреуі Ақмола облысында, Қостанай облысында, біреуі міне осы жерде, Алматы облысында. Осы жерге бүкіл жаңа технологияны, заманауи технологияны әкелдік. Соның арқасында жаңағы барлығын уақытында сеуіп жасасак, осындай нәтиже алуға болады. Сондықтан бүгінгі шаруашылықтар келіп қарап, танысып, енді өздерінде осыны әрмен қарай жұмысын жалғастыру керек.